Ассалаумағалейкум. Бүгін бізге мынандай кепті. Аяқ киім кожасы бәрі жақсы. В общем, арт желініп кеткен аяқ киім пілелері ашылып жатыр. Бабакам полностью. И табаны жұқа, и сырғанақ дейді. Тігілген екен. В общем, бұған полностью табан ауыстыратын боламыз. Мынандай качествосы жақсы аяқ киім кожаный. Міне біткен жұмыс, аяқ киім полностью тазаланды, кремденді. Мынандай подошва салынды астына. И клейленіп, круговой тігіліп шықты.